30-ға жуық кітапханашы мен педагогикалық психолог Еслаудандағы Родник балалар сауықтыру лагерінде бас қосты. Мұнда оқу мектебі оқитын ұлт жобасын жүзеге асыру аясында облыстық семинар ұйымдастырылды. Жиынның шымылдығы концерттік бағдарламамен түрілді. Жаңа жоба аясында мектеп кітапханасының қызметкерлері түрлі бағытта өз идеяларын жүзеге асыруға мүмкіндік алды. Білген түйіндерімен бөліседі, ойларын ашық білдіреді. Облыстың түкпір-түкпірінен келген мамандарға Есіл ауданының қызметкерлері шеберлік сабақтарын да әзірлеп қойыпты. Осындай әдіс-тәсілдердің көптеген түрлерін пайдаланамыз. Біз өзіміздің жұмыста тек қана өзіміздің кітапханада отырмаймыз. Жаңағы Мұханов атындағы әмбебап кітапхана мен облыстық және облыстық балалар мен жасөспірімдерге арналған Мүсірепов атындағы қалалық Шухов атындағы кітапханалармен біз бірігіп белсенді жұмыс жасаймыз және қала мектептерінің кітапханашылары бірігіп түрлі әдіс-тәсілдерді бір-бірімізбен семинарда бөлісіп отырамыз. Міне балаларға кітап оқыту мақсатында біз жаңағы басқа кітапханаларға саяхаттар жасап отырамыз, жаңадан келіп түскен кітаптардың тұсаукесерлерін жасаймыз, бух трейлерлер жасаймыз және көрмелер шолулар арқылы көптеген әдіс-тәсілдермен балаларға кітап оқытуды насихаттап отырамыз. Облыстық семинарға балалар да белсене қатысты. Олар мұғалімдерге өз жұмыстарын көрсетуге көмектесіп, музыкалық және актерлік қабілеттерін ұсынды. Бүгін біраз ұл-қыз лагерде бірінші рет болды. Олар аз уақыттың ішінде табиғаттың сұлулығын, ерекше атмосфераны сезініп үлгерді. Ну, такая атмосфера, все такое. Ну, не как в школе. Интерьер красивый, воздух свежий. Я сюда ездила, но я тоже выступала здесь. Айта кету керек, Родник өңір бойынша жұмыс алғаш бастаған лагердің бірі. Сауықтыру орны есілдік балаларды ғана емес, өзге де ауданның ұл-қыздарын қабылдайды. Ақжүніс Мұқатай, Лера Филатова, Қоңырат Рахманов, МТРК.